Қазақстанда жыл сайын инсульт дертіне орта есеппен 49 мыңға жуық адам шалдығады. Науқастардың 80% дер кезінде дәрігерге бармай мүгедек болып қалады екен. Қазіргі уақытта республика бойынша 60-қа жуық инсультті орталық жұмыс істейді. Дертпен күресте уақытылы ем қаншалықты маңызды болса, оңалту шараларының да пайдасы мол. Ғалымжан Кәрімов Алматыдағы нөмірі 7-ші қалалық клиникалық аурухананың инсульт бөлімінде 9 жылдан аса уақыт қызмет етеді. Жас маман бастапқыда тәжірибеден дәл осы бөлімшеде өтіп, білікті профессорлардан тәлім алдым дейді. Инсульт деген өте жедел көмекті қажет етеді. Сондықтан да қабылдау бөлімшесінде 24 сағат невропатолог кезекші дәрігер отырады. Бөлімшеде бізде 5 дәрігер жұмыс жасайды. Түскен науқастардың барлығы алғашқы тәулікте сол жерде жатады. Бір тәулік дәрігердің бақылауында болады. Инсульт бөлімінде қан тамырлары ауруларынан бөлек нейрохирургиялық операциялар жасалады. Оңалту қызметі көрсетіледі. Реабилитацияның бота, ПНФ сынды әдістері, эрготерапия қолданылады. Олар аяқ-қолы жансызданып сал болып қалған пациенттердің өздігінен жүріп тұру қабілетін қалпына келтіруге мүмкіндік береді. Жаттығулар арнайы қондырғылармен жабдықталған кинезотерапия залында өтеді. Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Пациент үші менің өзім ерекше. Дәрігерлердің мейірімді жүзі керек. Дәрігерлердің кіріп келген кезде әдемі күлкісімен кеп, апа жағдайыңыз қалай десе, соның өзі бізге жетіп атыр. Менің ойымша сондай, басқа балым нелерін білмейді. Медицина қызметкерлері әрбір науқастың өмірі біз үшін қымбат. Оларды мүгедектіктен сақтап қалу үшін дер кезінде көмек көрсетсек зор бақыт дейді. Тек осы дерттің азаймай тұрғаны қынжылтады. Бұл бөлімше 91 жылы 7-ші қалалық клиникалық аурухана базасында 35 бөлім төсек орынға ашылған болатын. Сонымен уақыт өте келе халық санының ұлғайғанына байланысты қазір 70 төсек орынға шейін ұлғайтылды. Қазіргі таңда бүкіл инсультпен ауыратын науқастарға жедел түрде көмек көрсетіледі. Қауіпті дерт жас талғамайды дейді мамандар. Сол себепті де аурудың алдын алған аса маңызды. Ол үшін салауатты өмір салтын ұстанып, инсульттің алғашқы белгілері байқалған бойда дәрігерлік көмекке жүгіну керек. Кешенді интенсивті жедел ем ғана инсульттен айығып, мүгедектіктен сақтайды. Индира Оразалинова, Радик Жакупов, хабар 24, Алматыдан.